фармацевтика саласына әдейі жасалатын кедергілер көп. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету және фармацевтикалық саласы жайында өткен парламенттік тыңдалымда осылай деп мәлімдеді. Елімізде 100-ден астам фармацевтикалық компания бар, соңғы 10 жылда өнім көлемі 7 есеге артты. Ал дәрілерді сатып алуға бөлінген қаражат мөлшері 165 миллиард теңгеге дейін жеткен. Нәтиже жақсы, алайда әлі күнге дейін халықты қолжетімді дәрі заттармен қамтамасыз ете алмай отырмыз, деді мәжіліс төрағасы. Өзімізде дәрілер шығарсақ та, олардың орны шетелден сатып алып жүрміз. Олардың бағасы да 4-5 есе қымбат. Осының салдарынан мемлекеттен тегін дәрі алатын науқас адамдар қиындық көріп отыр. Оған біз аймақтарды аралап жүргенде де көз жеткізді. Бізге біздің сайлаушылар, іздеген дәріміз болмайды, ал бар болғанында өте қымбат, қалтамыз көтермейді деп шағым айтады. Ал денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов елімізде дәрілердің айналымын тексеретін автоматтандырылған жүйе енгізіледі деді. Бүгінде еуропалық елдерде өндірілетін өнімге 2D кодын міндетті орнату туралы қарар қабылданды. Бұл нарықта контрафактілік өнімнің түспеуін бақылайды, сондай ақ өндірушіден бастап пациентке жеткізгенге дейінгі дәрілік затты жіті қадағалауда болады. Бұл дәрі дәрмектің бағасының шарықтап кетпеуіне де септігі бар, деді министр. Эта методика применяется во многих странах. Бұл жүйе арқылы халық елімізде тіркелген дәрі-дәрмектер туралы ақпарат алуға мүмкіндігі болады. Айта кетейік, дәрілік заттың әр орамасына бірегей код енгізіледі. Сол арқылы айналымда жүрген дәрілерді бақылауда ұстайтын боламыз.